доступ. Апа? Айтабыз мен сұрыптырам өзім. Кешегіде мына Ақшалық мырза бізге не беріп еді? Жаңаөзен қаласы, Маңғыстау облысының жұмыссыздықтар жастары. Не себепті екенін білмейміз. Ержан Елшіматты қайта тергеуге алып жатыр. Кешегіде мына Ақшалық мырза бізге уәде берді. Уәдесі ешқандай да сіздерді мазаламаймыз. Ешқандай милицияны нені жібермейміз деп. Міне бүгін таңғы сағат 9-да Ержанды қайта алып кетті. Күштеп кәдімгі не қылып. Бұл қалай болған? Сонда жұмыссыз тұрған жастарды тек өздер милициялармен қорқытып, үкіту дұрыс па? Журналистке қамап тастаған сенде бірдеңеге хабарың бар деп түсінсең. Біздің тек қана талабымыз мына жастарға жұмыс деп, сол бойынша ғана не қылып жатырмыз. Ал бұлар біздің ойнымызда өткенде әкімшілікте лық бұл ұрланды деді. Оны да біздің осы жұмыссыздықтарға қойып жатыр. Ендігі міне мәселе, жаңа таңертең ешқандай ештеңеден несі жоқ, қайтадан тағы алып кетіп отыр. Содырлармен бірге кәдімгідей қолын бұрап сөйтіп алып кетіп отыр. Сонда не, түрмеге түскен адам адам емес па? Адам санына ілінбей ма? Сіздер мынандай болып отырсаңдар, басқа балдар, басқа жастар не істемейді? Мынау бұрынғы делоларын көтеріп жатыр дейді. Бұрынғы делоны қалмай ма сол бойынша? Иә, өмір бойы сотталған адам өмір бойы сотталып жүре беру керек па? Бізге шындықты кім айта алады? Кім дәлелдеп береді? Біздің мына жастарымызға үлгі болатындай ештеңе көрсетіп жатқан жоқ. Тек милициялармен үйімізге келіп, милициялармен қорқытып жатыр балдарымызды. Өйтпеңдер, бүйтпеңдер. Біздің талабымыз тек қана жұмыс. Жастарымызға жұмыс берсін. Сонда біздің Маңғыстауда көтеріліс те болмайды, зат та болмайды. Міне аналар шырлап өңірге келіп тұрмыз бүкіл нелер. Ешкім бірақ бізге хабарын айтпайды. Таза ағарыңдар жүрмесейші. Азаттық радиосында. Азаттық радиосындағы Сания Төлеп қызында қазір алып кетіп, оны да тергеп жатыр. Журналистің несі бар? Шындықты айтқан жараспай ма я біздің Қазақстанға? Соның ішінде мына Маңғыстауға жараспайтын болып тұр ғой шындық сөйлеген. Шындығымызды кімге айтамыз? Кім тыңдайды біздің немізді? Әкіміміз сірә да кеше күнімен әкімнің алдында тұрып, адамдар сағат кешкі алдыда тарқасты. Әкіміміздің түрін көруге де зар болдық енді. Бір баста көрінді, кейінде жоқ болып кетті. Сонда кімге айтамыз, қарапайым халықты өйстіп ашқындырып қоя бере ма? Бір тұрақты жұмыс тауып берсін Жаңаөзен жастарына. Шырылдатып үйінде балдарының көзінше қорқытып, үркітіп, Ержанды қолынан бұрап алып кеткен. Оның жазығы болса, шығып бізге айтсын, осындай қылмыс жасады, осындай жұмыс не жасады деп. Және жұмыс сағаты басталмайды. Жұмыс сағаты басталмай еще. Журналистер түнгі сағат 3-те алып кеткен. Сонда ешқандай шындық жатпайтын болдыр осын Қазақстанға. Шындық айта алмайды екен бізді. Шындық айтқан адамдар қалай беретін болса, онда мен де апарып қамасын. Мен де шындық айтып тұрмын. Мен де шындықты сөйлеп тұрмын. Ашынған халық осындай дәрежеге жетіріп отқан біздің әкіміміз осындай жағдайға жетіріп отқан халықты. Осы уақытқа шейін ешқандай да ешкімнің жағдайын білмей 16 адам қарапайым халықтан комиссия ғой. Кіп кішкентай балдар, олар біреудің үйінің жағдайын қалай біледі деп ойлайды екен әкім. Сол дұрыс па екен? Халық ешқандай да сайлаған жоқ ол жас балдарды. Жас балдар бізге не керегі бар? Әкім білмесе жағдайымызды. Жас балдар қайықтан біледі. Любой үйде бір телевизор, бір холодильник, бір кондиционер, любой үйде болады. Барған үйлеріне ол жас балдар сендердің жағдайыңыз жақсы екен деп кетіп жатыр. Дұрыс па? Ойлаңызшы. Телевизор любой үйде болады. Телевизор, холодильник, кондиционер любой үйде болады. Сенің қарыздансақ та кредитке кірсек те соны аламыз, соны төлейміз. Телевизор тамақ бола ма ол? Жазықсыз қамауда жатқан балдарды шығарсын. Шығармайды екен. Онда қазір біз голдыға кәдімгідей айқайменен кіреміз. Кірген жағдайда ей мұны менің ағайтын шығар, айқай шығарды деп. Қамаса қамай емеспін. Қазір 10 минут уақыт беріп, 10 минуттың ішінде кіргізбесен кіріп шығамыз. Таңертең 8-ден бері қарай тұр. Айырма. Мына бір шықпа тұрма. Жаңа 10 минуттан кейін жауап бердіңіз, тағы жауап бердіңіз ба, бермеді ма? А? Да,
қара қабарлас бол. 10 минут уақыт берем деді. 10 минуттың ішінде шешілсін. Громкиға ғой, громкиға. Жұмыс барысында ақша мырза не болып не қойып жатқанын білмеймін, қалыптым. Ақша мырзаны күтіп тұрғанымызға мінекей біздің 2 сағат болды. Таңертең 2 сағат емес, уже 11-ден кетіп жатыр. 8-ден бастап. 8-ден бастап біз осы жерде жүрміз. 8-ден бастап кеттік. Ақша мырза жұмыс орнында жоқ деп, бұл қай жаққа кетеді халқы мынандай болып жүргенде. Кімге айтамыз шағымызды білмейміз уже. Не айтарымызды да білмейміз. Звандай ғой, звандай. Да, 10 минут күтсін деді, 10 минут күтті. Громко шелой, громко. Өзің де білесің, оларды күте берсең, отыра бересің. Громко деген. Қазір. Қазақ атағыңыз. Неше минут дейді ал? Неше минут күтуіміз керек? Сыртта дейсің бе, қайырды? Неге тұрғын күйі қоймайсың? Номен шығасыз, апа. Номен шығасыз. Номен барасыз да, арғы старый үш этаждың зәне бар. Ескі зәне. Жоқ, ояқ кілтте өлтіріп, осы жақтан кір деді ғой маған. Жоқ, сол жақтан кіресің, ар жағына. Ашық қой жаңа, ашық қой. Басқа сіз ар жағына кіресің. Мына жердегі емес, мынаның да ар жағындағы барасыз. Сол жақтан тұрасыз. Берге үш тараптан емес. Бұл громкіге қойыңыз, 10 минут уақыт деді, неше минут күтеміз енді? Күте тұрсын енді. Не затқа күте тұрамыз, не затқа? Сен неге громке қоймайсың? Не затқа күте тұрамыз? Не зат, не болыпты? Жоқ, күте тұрғанда 10 минут деді. 10 минуттан кетті ғой, не шеш алмай ма не ештеңені? Неше минуттан бері 10 минут болады таңертеңнен бері? Жай, банағы жігітке звондасыш номер бар ма? Прокурордағы. Звондап сұрашыш, келді ма, келсе бар айтты қайта. Бүгін нешінші күн, бүгін екінші күн ба? Екінші күн ғой, бесенді ғой бүгін ғой да? Бүгін сағат үшінші күн алдыған ең қалындайды білген екен ғой. Фамилиясын ақшыған. Біз ол Маңғыстауда бес президент үйінде жатқан балдарға дейін алып кетіп жатыр, әкеліп жерге алатын. Біз ол Маңғыстауда медициялар күшті жұмыс жасайтын болып жатыр. Ақшалық мырзаның бұйрығы бойынша үйінде жатқан балдарға дейін тергеп, кәдімгі күшті қылып, күшті жұмыс жүргізіп жатыр. Негізі бар ғой. Құрдан құр тек барып алып кете береді, бізде жақсы болды. Сенбей жатқан заттарды сен мойындатасың болды. Халық не болып жатыр деп жазып қайтадан айттың. Бізде Елшібаев Ержанды тергеуге қайта алып жатыр. Себебі ол жұмыссыз болғаннан кейін жұмыссыздардың қатарында жастардың халыққа жұмыс тауып берін, жұмысымыз біздің жағдайымыз жастардың жағдайын жасап берсін. Біз көп жаңағы ненің ақшасын сұрап жатқан жоқпыз, кәдімгі тұрақты жұмыс сұрадық. Сол бойынша жарты бір азғантай адамға жұмыс тауып берді, қалған адамдар әлі жұмыссыз жүр. Соның несі деп, не үшін қамағанын бізге ешқандай ескертпей, Санияны, журналист қызды азаттық несін. Екеуін Санияны таңғы сағат түнгі үште алып кеткен, Ержанды жаңа таңертең 8-де кәдімгі содырлармен бірге қолын байлап, балдардың көзінше сөйтіп алып кеткен. Сол себепті біз
халықтан көмек сұраймыз. Кәдімгідей шығарып берсін. Гражданский машинамен келген. Гражданский машинамен келген. Оның мойнында енді баяғы қылмыс жасаған, қылмыс жасағанда ол. Жауылды ғой, ол тем более адам. Ол тем более жауылды, ол бойынша адам өлтірмісті, оны ешкім түскенін бәрін біледі. Қатысы жоқ оның мұнда. Қатысы жоқ бұл жұмыссыздыққа, бірақ сонда да мазалап тұр. Негізі Ақшауып мырза 8 күн жұмыс алып келгені. 8 емес. Жоқ, жоқ, бір күні. Екісі күні. 27-28-ге қараған түні әкімшілікке мұлтпылап ұрланды, ұры түсті деп, сол кездері екісі күні таңертең сағат 7-лер шамасында Ержанға гражданский формамен келіп, ол кезде де мұлтпылап ұрланды, осындай өтірік жала жауып бізді алып келді. Бірақ алып келген жағдайда ол кездері өстіп біз айқай шығарғаннан кейін Ақшауып мырзаның өзі шығып бізге, енді Ержан сені ешкім мазаламайды сені деп, бізге уәде беріп, сөйтіп шығарып салды. Мінекей арадан бірнеше күн өткеннен кейін бүгін 12-ші наурыз күні қайтадан себепсіз таңертеңгі сағат 9-да алып кетіп, үйден алып кетіп, үйден алып кетіп, үйдің ішінен емес те даже машина қалай үкіметтің машина емес болған. Гражданский машинамен келіп, кәдімгідей қолын артына қайырып, машинаға мінгізіп алып кетті. Бұған біз өткенде де ескерттік. Үйіне барып, балдарының мазасын алмасын, жолдасының балдарының мазасын алмасын деген. Бірақ Ақшауып мырза сөзінде тұра алмады. Бірақ сонша халықтың көзінше YouTube-қа да шығардық біз оның сөйлеп тұрғанын. Ішке қабылдаған жоқ, осы жерде ауызда біздерді қабылдап, енді мазаламайды сізді деп бізді шығарып салып еді. Бүгін мінекей тағы сонша халықтың бәрі осы ГОБ-ның алдында тұрмыз, бірақ бізге беретін ешқандай жауаптары жоқ ешқайсының. Құрдан құр тек жала жабу керек болып тұр. Үйінде жатқан балдарды да алдын деп жатыр мазалап. Үйінде кәдімгі ешқандай жұмысқа қатысы да жоқ, заты да жоқ. Балаларды келіп осы жерде жаңа тергеу жүргізді. Қылмыс болған жағдайда мұндай ғұрым жүргізбес еді. Қылмыс болса, ашылмай қалса, ашылмай жауып тастар еді. Мынау мінекей қылмыс болмаған жерде де мынандай ғұрым отыр. Значит, бір қылмыс ашылмай жатыр. Соны Ержанның мойнына салғысы келіп отыр деп ойлаймын. Себебі ол бұрын түрмеде отырған. Түрмеде отырғанды мына жаңаөзендіктерде адам санына алмайды. Екінің бірі түрменшік деп сөйлейді. Не жұмысқа алмайды. Я жұмысқа алмайды. Ол көрініп тұрған зат. Шындықты айтқан адамды қамайтын болса, мен мінекей бірінші болып кетуім керек еді негізі. Мен шындық жайлы. Біздің әкіміміз, әкімнің фамилиясы не еді? Дауылбаев мырзаның алдына мен кіргенмін. Январда кіргенімде мен өзімнің үйімнің, өзімнің баламның жұмыссыз екенін, мойнында кредиті бар екенін айтып, кәдімгідей әкімнің алдына кірдім. Сол кезде ол ПОК-та жиналыс жасап тұр, бүкіл халықтың алдына шығып тұр. Мына кісі кеше менің жеке қабылдауымда болды. Бұл сендер үшін жүгіріп жүрген жоқ. Өзінің отының басы үшін, өзінің баласының проблемасын айтып еді. Мен өз баламның проблемасын, өзімнің отымның басының проблемасын білем. А басқа кісілермен мен ол кезде де айтқанмын. Мен басқа кісінің үйінде не болып, не қойып жатқанын білмеймін дедім. Ал Дауылбаев мырзаның айтқаны маған осы. Дауылбаев екенін кеше жақында білдік. Әкім екенін, әкіміміздің түрін кеше январда осы айқай шыққаннан кейін барып көрдік. Оған дейін біз Дауылбаевты көрген емеспіз. Телевизордан бір халықпен кездесу деп бергені бар, мұғалімдердің ұйықтап отқаны. Ол кезде Маңғыстаудан шығарды жаңағы есеп беріп жатыр Маңғыстау облысының Жаңаөзен қаласының әкімі деп. Ол көрініп тұрған зат осы жерде қайсы халық Дауылбаевтың жүргізген несіне бар екен. Шырылдаған халықты әкеледі де ГОБ-ға басып тастайды, мынау қылмыс жасады деп. Сол дұрыс па екен? Или бірде Назарбаевқа барамыз ба екен? Басқа еш неміз қалмады біз. Жоқ, басқа емес. Басқа ешқандай үмітіміз қалмады. Алласын ойлап, уәде берді, берді, кетті. Жаңаөзеннің әкімі уәде берді, берді, кетті. Шаруалар жоқ, малардың бар. Өздерімен өздері. Звондап қараңызшы тағы да. 10 минут емес, неше
Олар хабарласқан қай заман бізді күт. Өтіріктен уақытты созбан, звандан. Қане хабарласыңыз. Әй бала. Бізге қылты сен, ана жетіп қой біздеге. Жаңа алып кеткен балдар болсасыңдар. Хабарласыңыз. Қалайған адам күттіру ғой, звандай ұшыз. Хабарласыңыз. Енді хабарласыңыз. Өтіп кетті ғой, оны бетіміз. Хабарласыңыз. Өзінде білесің, хабарласаң дейді, олар ұзақ уақыт созады сөйтіп. Мен де хабарласам деп айтты, енді өзім хабарласам деп, екі рет хабарласам. Хабарласам деп. Қайта соқ. Айтсыз, мынаны қоймай отыр, үлкен апалар. Ай, көзіңде отыр бәрі. Мына тілеп тұрып жатыр, ана жақта баламыз шығарып жіберсе, мына жақта баламыз шығарамыз. Бұл бірдей қыл, айта ма, соқ. Кім? Мен жаңа шықпадым. Қай шықпадым? Шықпадым келді, қайта кетті қалды. Су қатындарды көрейінші де, қайықта су қатындарды. Бәне оған қатты, еше бүнен бүйі су қасында. Азаттық журналистіне, Сәния журналист қызға бізге авокат керек. Бізге авокат болам дейтін адам болса, қабарласып, Сәнияның жай-жадайын біріп беретін кәдімгі күшті қорғаушы керек болып тұр бізге. Кім шығады екен, қандай қорғаушылар бар екен, бізді қолдап отқан халықтың ішінде қорғаушы болса, осы неге жазылсыншы, бізге қорғаушы керек журналистке. Телефон соқсын осы нөмірге. Мен тәжірім ғой, екеуіміз болдық. Екеуімізге қалып бар шығады. Жайық, есіме түсіп келіп тұрады. Екеуіміз жазасыз. Кеше ашылған группа бар ғой. Кім жазды, мына ішінде құлақ бар деп. Бәрі жазды дейді. Солай шығар деді де, абай болын деді де. Кім оны ашқан? Сөндіретіп, сөндіретіп.